Мені сәлем, достар. Біз осылай семьямызден қыдырып жүрміз. Мына жақта өздері ойнап жатыр. Ал мына жақта қыздар бейбелеп, өздерін видео түсіп жатыр. Ал мына жақта бізде ата-анамыз демалып жатыр. Осылай біз күшті прогулкеге шықтық, әдемі. Өте керемет болып жатыр. Қызым, терлеп кеткен жоқсың ба? Рахмет, жоқ, терлеген жоқпын. Жүріңізші, бізбен бірге ойнаңызшы. Қазір, балам, қызым, қазір бар ойнайын. Бар ағай. Жансая, балалар, балалар! Бір емес, екі емес. Жылдың соңында не өнер сендердікі? Апай, біз емес, өздері бастады бірінші. Мен сенен кім бастады деп сұрадым ба? Жоғанды, біліп тұрсын деген бұл артық етпейді. Мына баланы қойш, ер бала. Қыз бастар мен, сендердікі не? Апай, олай қыз ұл деп бөлге болмаған қой. Бәріңі бірде қараңызшы. Саламатсыз, апай, кешіресіз, кірсем бола ма? Сен істеп жүрсің. Әжең шақыр деп айтқан жоқпын ба мен саған? Әже ауырып қалды, келе алмайды. Сендердің мамаларың қайда? Жұмыста, келе алмайды. Неге? Жұмыста, апай, бір жолға жібере салыңызшы, енді айта алмайды. Я, апай, біз жай өзімізді қорғадық, өздері бірінші келіп тесті. Болды енді. Қайта-қайта алдыңызды ақтала береміз, ә? НАТО басшылығы өзіңізде терезеден көріп тұрдыңыз ғой. Мұғаліммен қалай-қалай сөйлесесің? Шығыңдар бар кабинеттен. Балапан кезден даламды кезген бабамның жомақ мекені тау мен тасын жастан сабасын анамның құрақ етегі. Қалай нормальма? Даусым сәл қарлып тұр. Жоқ, сен күшті айттың, біз сәл қателестік. Ей, қыздар, басты қатырмай, басқаша ойнасақ қатет. Сендерді күтенмей шашып кеттім ғой ұжы. Болсаңдаршы. Сәл күтші, бәрі сен сияқты тез қағып алмайды ғой. Ой, оны ұмытып кете берем. Мақтаншақ, одан да қыздарға келіп көмектесейші. Сәлем, қыздар, не істеп жүрсіңдер? Ойбай, не болды? Бастарыңа мен сөйлеп түстім ма не? Кабинетке әкелетін жолды біледі екенсіңдер ғой. Ой, жүрегім, олай. Өнер сүйген жүрегімді жараламаңдар. Той, шақынас, тағы бастадың ба? Қойшып болды. Не келдіңдер? Бірдеңе болды ма? Тағы бірдеңесе бүлдірдіңдер ма? Оңбағандар, әжеге айтпейдем сені. Ей, қыздар, мұнаған бола қорқып атысыңдар ма? Мұнау жай ғана ойыншық қой. Мынаны алып кеттіңдер. Шахназ, әпке, мамадан таяқ жейсің. Жоқ.
өзім ақ сазайларымды берем. Сәлем, Жансая. Сәлем. Қалайсыңдар? Аллаға шүкір, өте жақсы. Болды ма? Жансая, тоқташ. Мен сендерден кешірім сұрауға келген. Солай ма? Сұрау онда. Жансая, мен кешіріңдер. Жоқ. Кет енді. Жансая, өтініш тыңдашы, Жансая. Жансая, өтініш кешіріш мен. Жоқ дедім ол мен саған, кет. Қанша жылдан кейін келуге ұялмайсың ба сен? Не, әрине ұялам, өкінем сол үшін. Кеш өкініпсің. Не, білем, Жансая, бірақ... Жансая, менде рак. Не? Мен деп, дәрігерлер бір ай өмірін қалды дейді ма? Өтірік айтасын. Мұнсай, шын айта. Дәрігерлер күтініп қарасаң, мүмкін алды ай дейді. Бірақ мен өмірінің соңғы уақыттарын дәл олай өткізгім келмейді. Мен сендердің жандарында, балаларың жанында болғым келеді, Жансая. Сенің балаларың бар ма? Сен тастап кеткен кезде айырылғансың олардан. Мені кешіріңдерші, өтінем. Соңғы өтінішім мен балаларын жанында болғым келеді, Жансая. Мені кешір. Мынаны істеген сендер ма? Қазір екеуіңді де директорге кіргізем. Қыз бастарымы ұялмайсыңдар ма? Манаған алдымнан кетіп едіңдер, енді істеп тұрғандарын қараңдар. Мә, апай, айдың күн наманда бізден көргенес? Ойбай, апай, нарысын, біз емес. Апай, біз сияқты періште қыздардан қалай көресіз? Біз негізі мүлде тәрпіз емеспіз. Мен білем сендер екендеріңді. Әжеңмен сөйлесем міндетті түрде. Мә, қасқа, апай, біз емес дейм. Бәрібір әжеңмен сөйлесем. Тұржанға кесір жоқ, адамдарымыз ғой, апай. Міндет түрде әжең айтам. Бұл нәрсе Жансаяға да жетеді. Айша, өзі бұсық болма деп ал, өзінің істеп жүрген мынау. Кеттік. Бимай! Тұр жүр, кеттік. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мұна WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Ертең ішіпіз. Ішіміз ертең. Ертең ішу керек, біреуді ұру керек, ішіпіз кетті. Арындас, қалайсыз? Танысуға болай жарайсыз. Ой, тұрындаршы болай. Не болды, жай сөйлесек десек. Неге келіп тұрсын? Не біреміз екеміз. Мағызым қақыншы қанты. Ей! Ауа жүнді, жібер қол. Секіміз? Қаз, екеуінің де көкелерін танытам. Мансур қоясаш болды. Ем, ұрынам бізге не деп тұр? Мен танымайтын көкен танытам деп тұр ғо. Мансур қоясаш болды. Ауыра ма? Жан, армалды жақсы. Мен бар армалсын. Ен саған, тез тұрса қарап тұра өрмейдің шарым. Қатты ауырып тұрған жоқ ба? Жоқ, бешенге де етпейді. Әже, мен келдім. О, кел, шай іш. Әже, не болды? Тағы да ауырып тұрсыз ба? Ой, әженің давлениесі қаш жақсы ойнатын болған ғой. Бізден қалыспайды. Ақбаян, қош болды. Қызым ау,
Мен де бәрі жақсы уайымдама, оныңды отыр да шайыңды іш. Үйде продукты бітіп қалды. Магазиннен қарызға ала тұрдық. Әженің пенсиясы келесі апта түседі. Кешіктіріп жатыр. Сендер жей беріңдер. Мен аш емеспін. Қызым-ау, сен онсыз да іштеңе жемейсің ғой. Мен қыздармен жеп алғанмын. Оның үстіне ертең жұмыс, сол жақта да жеймін. Әпке, біз де қатты аш емеспіз. Кел отыр, бәрімізге жетеді. Я, арықтап кеттім ғой. Жарайды. Әже, шай құясыз ба? Жарықтай, көрсеткенім осы мен. Әже, ой демеңізші. Я, бізді көріңіз келмей жатыр ма? Қызыңызды балап алып жұңызшы, сонда бізді көрмейсіз. Бірақ олай да бізден құтыла алмайсыз, біз сізді өмір бақи аңдып жүреміз. Болды, қойыңдар. Ойнап жатырмыз ғой. Жарар, жарар, болды, болды енді. Шайларың ішіңдер. Мам, сіз бе? Я, қызым, мен ғой. Қазір мамаға бәрін айтып берем. Осыдан айт, мен ішіндерің түгелістерінде айтып берем. Айта бер, бәрі Мансурның түрінен біліп қояды. Екеуімді тиш отырыңдаршы. Балалар. Балалар. Бап. Ой, жалым. Қалайсыңдар, жақсыңдар ма? Жақсы. Бап, сіз қайтып келдіңіз бе? Я, қызым, мен қайта келдім. Құтты олсын. Мансур. Құтты бап. Шахнас, қызым. Мам, менің сабағым бар еді. Мен кете берейін. Қош келдіңіз. Қызым, Айша жан, кеш, сен құшақтайын. Не келдіңіз? Өзіміз де жақсы өмір сүріп жатыр едік қой. Шахнас, қызым, әкесіне солай сөйлеймін екен. Не болыпты? Қызым, негізінде... Қызым, сенің ренжуің өте орынды. Бірақ мен сен кешіргенше күте тұрам. Олай өтір өнер көрсетпей ақ қойыңыз. Шахнас, болды. Қызым, келе ғой. Прикин, 5 жылдан кейін қайт келіз алады екенде түк болмағандай. Болды енді сабыр. Жоқ, сенкі де дұрыс па? Құшақтайым десе, құшақтай сал. Енді әкеміз ғой, тастап кеткен әке. Қазір кім-кімді тастамай жатыр дейсің. Ақпаян олай етпа, неге үлкендерді жамандап кеттіңдер? Енді өтірік па, сол азақшы жағдай жасса бізде жамалмын байымыз қой? Фот, мен де осын айтам. Қазір жастар мұндай, андай дейді. Өздерінің бізге көрсетіп жатқан үлгісі осы. Сонда да адам қателесіп үйренеді қой. Бәлкім өз қатесін түсінген шығар. Көрейік, оны уақыт көрсетеді. Әже ауырып жүр. Кей күндері орнынан тұра алмай да қалады. Туу, сен де бір адамды уайымдатып. Сол ғой, әже жас емес. Сол үшін жиі ауырып қала береді. Сен уайымдама. Иә, туу, өздерің әкеміз келді деп қуанып жүргенде, мен де бір көңілдерімді түсіріп. Құмашы, олай деме. Дос деген тек қуанышпен бөлісе берсе, оның несі дос? Сонда да қуаныштымын. Енді тым болмаса сендердің жағдайларың жақсаратын шығар. Ей, Дана, сен уайымдама. Сен одан да тамағыңды ішіп жүр. Сосын кешке үйге кел. Мама көбірек жасасын деп айтам. Сосын салып алып кетесің, жарай ма? Ей, жоқ, уайымдамаңдар. Әйгерім бүгін жұмысқа барады ғой. Сол жақта бірдеңе әкелер. Мә, Әйгерім жұмысқа кетсе, біздің де аға жұмысқа кетеді екен ғой. Пап, интересно, қалай қарар екен? Қалай қараса да солай қарасын. Бұлай қарап тұрсаң, барлығын жасататын жоқшылық қой бәрін жасатқан. Біз жарайды, қамқоршымыз бар. Ал мүлде ешкім жоқтарға кім демей болады? Жансая, сен осы жұмысын жасамай қойсаң қайтеді. Өзім төлеп тұрайын ақшаны. Олжас, маған сенің ақшаң керек емес. Мен саған айттым ғой, бұл менің ақшам емес, бұл балалардың ақшасы. Оның үстіне енді маған ақшаның түк те керегі жоқ. Қаншама жыл көмектесіп едім. Осы кішкентай ғана көмегім болсын енді. Олжас, қалай кіргізсем солай қуып шығам, түсіндің бе? Қой болды.
Не, жақсы. Сәлем бердік, апа. Амансың ба, балам? Ойбай. Не отыр сізге? Жай ашайын, қызым. Басымның ауырып тұрғаны болмаса. Сізге қарал деп едім. Олай болмайды ғой. Қараламы, қызым, қараламы. Тек пенсия түссін. Пенсия әлі түскен жоқ па? Түф, олар да бір. Амансың ба, апа? Амансың ба, балам? Аман. А, бұл балалардың әкесі ғой, апа. Оралды ма? Иә, қайта оралды. Сізге не қажет? Үйде продукты бітіп қалған екен. Азын аулақ соны алайын деп келдім, бірақ қарызға. Шоға оны дегеніңіз ұялмаңыз. Әрине, берем бұл. Әйгерім қалай? Әйгерім жұмыста кетті. Кешке ақшасын алып келсе төлейміз ғой. Уайымдамаңыз ол жағы. Әйгерімге де бір жұмыс жасамай ақ қой деп едім. Мансұрды айтқан тыңдамайды. Жұмыс деп. Қалай? Жұмыс? Енді Мансұр жұмыс жасайды. Қанша арзан қалада тұрсақ та өмір сүру қиын. Әрине, қызым. Аман болсын. Жақсы жігіт болып өсіп келе жатыр. Тек тіл көзден аман болсын. Аумин, апа, айтқаныңыз келсін. Мінекеңіз, апа. Рахмет. Әйтеуір әкесіне тартпапты. Сау болыңдар, сау болыңдар. Жолыңыз болсын. Рахмет. Кеше ана жаман ұрды ғой, иә? Налар ма? Иә. Білесіңдер ма, кеше сендердің аналарың бізден таяқ жеген? Туф, тұншырынгесең осылай өздері келіп тисет. Е, қыз, аузың жап. Жігіттер, әйбеттендер, бір жүріп берейікші. Е, қайда? Ақша бар ма? Бізде ақша бар ма дейді? Уже кеттік. Е, қайда? Кететін күртушің бар ма сен? Қыздар! Алар! Жабайын ғой! Просто төбелеске көп қатысқанбыз. Тағы таяқ жегілерің келе ма? Аулақ жүріңдер. Бекер аластыңдар. Ой, сенде рахмет айтудың орнына. Осылай мақтанады ғой енді өзі бір спорт түріне жаға түспеді. Көше саған спорт емес па? Мен күйде мектепке жаяу барып жаяу келем. Бәріміз де сөйтеміз ғой. Болды кеттік. Мә, бүгін адам аз, ақша да аз болатын болды ғой. Менікінде ала тұр, онда саған көбірек керек қой. Жарайды. Әйгерім әкел өзім апара ғой. Ой, қойшы, өмір сетесің ғой. Қашан саған жүгіртіп жүре берем? Қашанға дейін мүмкіндігім болады, соған дейін жүре бер. Рахмет әрине, бірақ қойшы, Мансұр. Я, онда мен апара берем бұны. Саламатсыз ба? Саламатсың ба? Қазір мен оны әкеп берем. Жоқ, рахмет. Сен Әйгерімсің ба? Иә. Мансұр қайда? Мансұр. Ау, Әйгерім. Мансұр. Мұнда не істеп жүрсің? Сен не істеп жүрсің? Мұнда сенің шаруаң болмасын. Мансұр. Әйгерім, таңсық қой. Бұл менің бауырларымның әкесі Олжас Мырза. Мансұр. Әйгерім. Екеуің бұл жерде енді жұмыс жасамайсыңдар, түсіндіңдер ме? Әйтпесе мен 18 жасқа толмаған балдар жұмыс қалып тұр деп мына жерге арыз түсірем. Жұмыстан шығып күнімізді қалай көреді екенбіз? Сендер ол жағын уайымдамай қойыңдар. Оны өзім шешем. Мансұр. Енді бұл жерден сендерді көрмейтін болай. Түсіндіңдер ме? Бүгін соңғы жұмыс күндерің. Үйге барғасын сөйлесеміз. Бүгін мені жұмыстан шығарып жіберді. Не? Енді не істейміз? Қалқам-ау, олар да түсінуге болады ғой. Жоқ, әже, сіз уайымдамаңыз. Мен бір жұмыс табамын. Ана районда бір кафе бар. Бірақ ол жаққа күнде бару керек. Күнде баратын болсам, үйреніп кетемін. Мен де барам. Мен де жұмыс жасай аламын. Кішкентайсың, алмайды сені.
сен де кішкентайсың. Бәріміз кішкентаймыз сонда. Қыздарым-ау, менің жағдайымды жақсы білесіңдер. Әне міне дегенше, о дүниеге кетейін деп отырды. Сөзімді бөлмей, аяғына дейін тыңдаңдар. Жас емеспін. Денсаулығым болса, күнден күнге нашарлап бара жатыр. Олай-бұлай боп кетсем, сендерді балалар үйіне жібереді. Бір-бірлеріңді қараңдар. Бір-бірлеріңді жоғалтып алмаңдар. Әже, мен ол жаққа барғым келмейді. Олай демеңізші өтініш. Ол жақтағы балалардың сонда барғысы келеді дейсің бе? Тағдырдың жазуы солай. Әже, қуанғышы, давайте ауруханаға барайық, көрсетейік. Жоқ, қыздар. Ақшаны босқа құртпайық. Әйгерім, бар үмітім сенде. Екеуіне бас көз боларсың. Әже, қойыңызшы, өлмесі сәлі. Біздің бәрімізді тұрмысқа беріп, ұзату керек сәлі. Иә, бәріміз бірге тепке шығамыз, қатырамыз. Күшті тамақтар жейміз. Біз сізге ең әдемі өмірді көрсетеміз. Тек сіз бізді тастамаңызшы. Алтындарым, балапандарым, адамның емес, Алланың дегені болады ғой. Балалар, мен келдім. Вау, не келдіңіз? Көп қой. Үйге керектілер ғой. Сосын сендерге тәттілер алып келдім. Я, несіне әуре болдым? Ешқандай әурешілігі жоқ. Онсыз да өздерің менсіз біраз күн көрдіңдер. Есіңізде бар екен ғой. Мен сіз память жоғалттым ба деп ойласам. Ұлым. Не, өтірік пе? Не үшін келдіңіз? Бір себебі бар ғой. Әлде өлейін деп жатсыз ба? Соңғы рет күнәңізді жуып шайын дегенсіз ғой. Бала. Пап, өлейін деп жатсыз ба не? Жоқ, қызым. Ағаң ашуланып айтып жатқан ғой. Ағаңмен өзім сосын сөйлесем. Мәссаған көп нәрсе келіпсіз ғой. Мынаның бәріне көп ақша кеткен шығар. Иә, балалар. Мен апарып тастайын, қазір бөліп беремін сосын. Оқашы. Дана, не істеп жатырсын? Әжен сөзін естімедің бе? Бұған ем керек. Я, естідім, бірақ нанын не қатысы бар? Мен заттарым ішінде нен сатуға болады? Көреміз, менде папа алып берген алтын білезік болу керек. Соны таппай жатырмын. Дана, мен саған айттым емес пе? Ата-анамыздан қалған естеліктерді сата алмаймыз деп. Жоқ. Ал егер әжен жоқ болса не болады? Мен оны көтер алмаймын. Біз тағы да жақын адамымыздан айырыламыз. Айырылмаймыз. Өтініш, барын сатайық. Мен тағы да жоғалтқым келмейді. Дана, уайымдамашы. Біз сен қасындамыз. Мен не жағдай болмасын, сен ұстамаймын. Мен ата-анамызды сағындым. Мен де. Апа бізді балалар үйіне бермекші. Не, Құмаш? Апа, ауызың дайын болыңыз деді. Туу, қай-қайдағын айтпаңдар. Рас айтады. Бізді бала үйіне өткізді, сондықтан құшса алмай қалсам дейді. Қалай айтсақ та шындық соғы? Бізге келіп тұрыңдар. Өтірік күлмеші. Біз бәріміз жүрген бейбақпыз.
сендер қайта әкел болдыңдар ғой. Ал біз сендер үшін қуаныштымыз. Біз мамаға айтайық, тағы бір нәрсесін қарастырар. Иә, үмітсіз шайтан деген. Бәлкі бір несі болып қалар. Жоқ, керек емес. Енді ешкімнің біздің аяғанын қаламаймын. Әгерімге көмектесем. Әгерім? Не болды? Жоқ ештеңе. Неге көңіл күйің жоқ? Жұмысқа бола алаңдап жатсың ба? Жоқ. Әгерім, уайымдама. Мен ағаймен сөйлестім. Мені қабылдамаймын деді. Бірақ сені қабылдаймын дегендей болды. Болмаса, басқа жерден ақ та тауып аламыз. Иә, оны естідім. Оны не болды? Әже ауырып жүр. Кеше бізді балалар үйіне бере туралы сөз қозғады. Әйгерім, қайдағы балалар үйі? Біз бармыз ғой. Сендер онсыз да көпсіндер. Жансай әпкеге ауыртпашылық салғым келмейді. Әйгерім, қайдағы ауыртпашылық? Мен өзім үшін емес, Ақпай мен Дана үшін қорқам. Бізді бөліп жүрсеші? Қайдағы бөлген? Қайдағы балалар үйі? Біз бармыз ғой. Мен бұл мәселені де шешемін. Жарай ма? Менің өтінішімді орындайсың ба? Не дейсің, түсінбей қалдым? Бәрін де түсіндің. Егер мен кешірімді алғың келсе, бар да мені әжелері көмектес. Балам, қатты сөйлемесеш. Мен саған сондай тәрбие бердім ба? Балам, сен жай айтсаң да, өтініш қылып айтсаң да көмектесемін дедім ғой саған. Яма жоқ па? Я көмектесем, бірақ өздері келісе ме екен? Келсе, мен де барам. Жарайды, онда мен заттар дайындап берейін, қазір. Балам, уайымдама. Сен көңілің көтерілу үшін қолымнан келген барлығын істеуге дайынмын. Иә, рахмет. Қазір заттарды алып келесің. Туу, қарашы, дәмді көрініп тұр. Айтпа, мана папа ақша бергенде ала салу керек еді. Ал біз сені жейміз бе, жоқ па, білгісіз. Олай айтпаш дедім ғой. Біз онда неге дос болып жүрміз? Негізі сендерге үлкен рахмет. Үнемі бізді қолдаудан шаршамайсыңдар ғой осы. Иә, мына заманда оңдай достарды табу қиын. Өлеңдеп жатырған адамның сөзін айтпаңдаршы. Біз әрқашан қолдаймыз, солай ғой. Иә, солай. Енді сендер толық отбасысыңдар. Әкелерің де, аналарың да қастарыңда. Енді бақытты боласыңдар. Ал біз сендер үшін қуаныштымыз. Бір балмұздақпен басталған әңгіме не болып кетті өзі? Бізге үйге ертерек қайту керек. Айша жалғыз өзі отыр. Иә, ауырып қалса тұра алмай қалады. Жақсы да қайтыңдар. Бір нәрсе болса бізге айтыңдар. Біз осындамыз, жарай ма? Иә, рахмет. Кеттік үйге. Апа, қалайсыз, амансыз ба? Барлық азық-түлікті алып келдім, апа. Сәлем бердік, әже. Бақытты бол. Не көрсе де келді. Қоя берсеңші, сен ақшаң емес қой. Апа, сіз енді көп қырсықпай емге барыңыз. Мен барлығымен сөйлесіп қойдым. Тек барасыз, емді бастап кетеді сразу. Қарағым ай, мыналарды кімге қалдырам? Жоқ, балам. Рахмет. Жақсылығың Алладан қайтсын. Апа, көп уайымдамаңыз. Балаларға Жансая екеуміз қараймыз. Оның үстіне Мансур да бізге көмектеседі. Иә, әже, оның үстіне ана дүниеге асық бара жатпағаныңыз белгілі ғой. Біз ендігі өстік, өзіміз де бір-бірімізге қарай аламыз ғой, әже. Ой, жанды. Тек тез жазылып кетіңізші. Тек сіз бізді тастамаңызшы. Тез жазылып кетіңіз, апа. Әумин, рахмет. Әйгерім, қалайсың? Әкел өзіміз тұрайын. Рахмет. Қалайсың, әже қалай? Жақсы, ауруханада өзің қалайсың? Жақсы. Папаңшы? Жақсы, сен оны неге сұрадың? Ой, қойш, жақтырмайтынымды білем ғой, татуласаңшы. Мен әкем тірі болғанда қай жерде болмасын, аман болғанына қуанар едім. Енді ол, сен түсінбейсің.
мен емес сен түсінбесің. Адам өмірі кезген сәтте 180 градусқа өзгеріп кетуі мүмкін. Алда не болатынын білмейсің. Мен оны жақсы түсінем. Жүріп кеттік. Дариғана, кітап тап берш. Тезетіп орнап тастандар, сосын үйге қайтайық. Ән жерге не деп жазың? Түсінбейтім. Ақ қала. А, болды. Түсінбейсіндер, мене сұрасандар болады. Жарайды, бірақ мен ақылдымын ғой, сенің көмегің көп керек емес. Ой, мақтан жоқ, бір мақтау қағазын алып қалыпсың. Енді оның екінің бірі алып жатқан жоқ қой. Ал мен адам ақылды болу үшін білім көп керек деп ойламаймын. Мә, сонда не керек? Сана болса жеткілікті. Адамда адам қылатын аттак сезім мен сана ғой. Ой, бай, не деген сөздер? Самат Сапай, біз ештеңе білдірмедік. Білдірген ақпайында шығар. Нұрайым, тыныш. Жоқ, мәселе білдіргенде емес. Бізде мектептің атынан жағдайы төмен және ата-анасының қамқорлығынан айырылған балаларға көмек көрсетілгелі жатыр. Әжеңе ескертсе салшы, сендер де мамаларыңа ескертіңдер. Біздің көмек керек емес, апай. Бізге де керек емес. Неге? Біздің папамыз үйде, жағдайымыз жақсы, көмек қажет болып жатырғандарға бере беріңіз. Иә, бізге анамыз айтады. Адам деген қанағатшыл болса, Құдайдың өзі ақ береді дейді. Иә, біз қазір ал болсақ, сосын ертең босқа қалып қала ма? Апай, бізге енді ештеңе керек емес. Біздің папамыз қасымызда. Жақсы. Сонда да, көмек қажет болып жатса, менің кабинетімді білесіңдер. Жарай ма? Жарайды, апай. Рахмет. Сау болыңыз, апай. Сау болыңыз, апай. Не болды? Ауырып тұрсың ба? Мүмкін, скоро шақырайын. Жоқ, керек емес. Сәл жүрейім шаншып. Не ғопап, мен инстаграмда темі прям айтта алмайым бір күшті көлік көрін, бір өмірінде бір қыс сияқты, бір көлік кейіп көрін дедім ғой. Сон алайықшы, ап бересі ғой. Жарайды, алып берем. Тағы ештеңе керек емес па? Жоқ, қалған бәрі бар, тек сол көлікті алсам ба? Жарайды. Рахмет. Папа сосын мағанше бір PlayStation и бір әдемі iPad болса. Иә, сосын сабақтығым оқиды. Манзур, саған ештеңе керек емес па? Жо, еше кереміз. Амина жені емдегеніңізге рахмет. Сол Амина жеме құдағай болып баламыз ау, а? Жарайды балам. Ендіше бәріміз паркке барып қайтсақ қайтеді, а? Ақпаяндарды шақырып алайық. Мансұр барсын деп әдейі айттыңыз ба? Мен бармаймын онда, өздерің бара беріңдер. Балам, мен сені көп нәрсе сұрамаймын ғой. Барлығымыз бірге барып келейік, а? Иә, балам. Әкең өтініш жасап тұр ғой енді. Қырсықпа. Жарайды онда, мен әйгерімдерге ескерте берейін. Ой, жарайсыңдар. Ендіше барлықтарың жиналыңдар, қазір паркке барамыз. Барыңдар, тез. Ой, шандар. Шынымен де бәрі жақсы ғой, иә? Иә, иә, жақсы. Thank you.
Ау, қызым. Ана тұрақсан күшті кен. Мінесіндер ма? Жоқ, қорқам. Ей, қорқақ. Мен мүлде еш нәрседен қорқпаймын. Жүр, бірге мінеміз. Онда смело мен де мінем. Ой, қоймаңдар ғой шықырып. Ладно, бара салайын. Жарайды, балалар. Жүріңдер, бірге барамыз, е? Иә, балалар ойнап келе ғой. Не болды? Ештеңе, қызым. Айша, кеттің ана жақты көріп қатайық. Балым. Оу. Сен ойнамайсың ба? Жоқ, маған қызық емес. Папа. Пап. Ау. Пап, не болды? Папа, пап, скорын шақырайын ба, пап. Пап, тұршы. Тұршы, пап. Папа, тұршы, жалынам. Жалынам, тұршы, папа. Пап, не болды? Пап, тұршы. Тұршы, папа. Тұршы, пап. Папа, жалынам. Тұршы, көзіңді ашы, пап. Папа, тұршы. Көзіңді ашы, пап. Пап, тұршы. Папа. Тұршы, деймін, пап. Альхамдулиллахи Роббил аламин, ар-рахмани ар-рахим, малики йаумиддин, ияка на'буду ва ияка нестаин. Ихдинас сиратал мустақим, сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил мағдуби алейхим валлад-даллин. Амин. Бисмиллахи ар-рахмани ар-рахим. Кул хуаллаху ахад, аллаху ас-самад, лям йалид ва лям юлад, ва лям якул лаху куфуван ахад. Амин. Я қудретті күшті Аллах, осы оқыған Құран сүрелерінде әкеміздің рухына бағыштан, жатқан жері жайлы болып, топырағы торқа болып, қабір азабы мен тозақ азабына сақтай көріңіз. Аумин. Аумин. Мам, ауырып тұрсыз ба? Жоқ, қызым, барлығы жақсы. Уайымдамаңдар. Мам, папа неге бізге ауырған айтпады? Сендерді уайымдамасын деген ғой. Уайымдамаңдар, бәрі жақсы. Балам, сен де өз-өзіңді кінәлай берме, жарай ма? Жақсы, мам. Жүріңдер, кеттік. Аға, бәрі дұрыс қой, а? Жақсы дедім ғой, кеттік. Иә, абайлап жүріңдер. Иә, мам. Мам, сосын папаның басына барып қайтсақ бола ма? Біраз болды ғой. Иә, қызым, дұрыс айтасың. Бұйырса барамыз. Жарайды, сен де бар енді. Баян, футболкаңды әкел, өтік дейін. Қазір. Әпке, шашымды жинап беріңізші. Қолым бос емес, сәлден кейін. Келе ғой, қызым. Мен көмектесейін саған. Рахмет, әже. Ой, алтын қызымның шашы өсіп қалыпты ғой. Міне, әпке. Әкел. Енді бұл шашыңды қиыма. Әже, қалайсыз? Қалайсыз деп қайта-қайта сұрай бердіңдер ау. Қалай болушы едім, мен жақсымын. Мен әлі шөбере бағамын. Әже, біз күні сабаққа кеттік. Жақсы, барыңдар онда. Егер бірден болса айтың жарай ма, біздер өжетіп келеміз. Жарай, жақсы, барыңдар, барыңдар. Балаларға сәлем айтыңдар. Киімдерің дауыстырыңдар. Ақ Баян, міне. Әй, алтындарым, аман болыңдар. Қалайсыңдар? Жақсы болады. Папаны сағынамыз, жоқтығы білініп жатыр. Сіндердің папаларына рахмет. Сұң арқасында жеттім деген үйіне түспей, әжіміз жақсы болып қалды. Бәлкім папа осы жақсылығы үшін қуанып жатқан шығар. Пап, біз сізді жақсы көреміз. Жай, ұятты. Несі ұят, папаны жақсы көрген ба? Жоқ, ол жақсы ғой. Жүріңдер мектепке барайық. Көрдің бе? Аға жақсы деді. Ағаң жоғарыдан секіресің ба? Иә, ол менің ағам ғой. Иә, дұрыс айтасың. Біз бауырмыз. Иә, біз бауырмыз. Кеттік онда сабаққа.
Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Thank you.